Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры іскер жандардың жобасын қаржыландырудың жаңа механизмін іске қосты. Аталған бастамаға ел бюджетінен 600 миллиард теңге қарастырылған. Оған қатысуға 13 теріскейлік бизнесмен ниет білдіріпті. Бағдарламаның тиімділігі неде, келесі сюжеттен білелік. Азықтілік, киім-кешек, электроника мен жиһаз. Бұл кез келген адамның күнделікті өмірде пайдаланатын дүниелері. Алайда отандастарымызды қарапайым тұрмыстық заттармен қамту үшін елде шығарылатын өнімнің көлемі аздық етеді. Жыл сайын осы санаттағы тауарларды біз шет мемлекеттерден импорттауға мәжбүрміз. Аталған мақсатқа 6 миллиард ақш долларынан астам қаржы бөлінеді. Сондықтан тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев өткен жылғы жолдауында өндірісті қолға алып, қарапайым дүниелерді үнемдеуге баса назар аудару қажеттігін атап өтті. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры келешегі зор жобаларды қаржыландырудың жаңа механизмін іске қосты. Бағдарлама 1990-ның 11-нен өз жұмысын бастады. Ел бойынша несилендіруге 600 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген. Оның 100 миллиарды ауыл шаруашылығы өнімдерін шығаруға, тағы осыншасы оны қайта өңдеуге, қалғаны өндіріс пен қызмет көрсету саласына жұмсалмақ. Предприниматели могут обращаться за финансированием. Кәсіпкерлер бағдарламаны іске асыруға қатысатын екінші деңгейлі банктердің біріне барып, несиелендіруге өтініш жасайды. Қаржы институты жобаны мұқият зерттеп, оның тиімділігі мен табыстылығына назар аударады. Жылдық мөлшерлеме 15% құрайды. Оның 8%-ын бизнесменнің өзі төлесе, қалған мемлекет субсидияламақ. Несие 7 жылға шақталып беріледі. Бүгінде қаржыландырудың жаңа бағдарламасын ел бойынша тек бір кәсіпкер қолданып үлгеріпті. Республика көлемінде тағы 69 бизнесменнің жобасы екінші деңгейлі банктің қарауында жатыр. Олардың 13-і теріскейлік компаниялар. Өндірісті қолға аламын дегендердің қатарында жергілікті іскер жан Андрей Исаков та бар. Азаматтың дүкен сөрелеріне жайғастырылатын кей тауардың сапасына көңілі толмайтын көрінеді. Сондықтан өзінің жеке асхана фабрикасын ашып, тұрғындарды жаңа әзірленген тамақтармен қамтымақ ниетте. Нысанда нан, тоқаш, кондитерлік өнімдер мен ет, салат сынды 8 түрлі бағыттағы тағамдар әзірленетін болады. Сумма кредитования около 400. Жобаны жүзеге асыруға қажетті 450 миллион теңге көлеміндегі несиені АТФ банкі арқылы рәсімдемекпін. Қаржы институты қазір өтінішті қарастырып жатыр. Болашақта цех болады ау деген нысанды да таптым. Оның аумағы 1600 шаршы метрді құрайды. Өндіріс орнын биыл іске қосқым келеді. Осылайша 70-ке жуық адамды тұрақты жұмыспен қамтитын болам. Келешекте ісімді кеңейтуді де жоспарлап отырмын. Қаржыландырудың жаңа механизмінің талабы бойынша кәсіпкерге тізімде көрсетілген тауарлардың кем дегенде біреуін шығару қажет. Мұндай өнімдердің 365 түрі ұсынылған. Әзірге теріскейліктерді жиһаз, азық-түлік пен халық тұтынатын дүниелерді жасау ісі қызықтырудан. Эльмира Садуақасова, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.